Бүгінгі таңда Ақмола облысы аумағында ауыл шаруашылығы мақсатындағы 1,5 миллион гектарға жуық жердің пайдаланылмай жатқаны анықталған. Жергілікті атқарушы орган өкілдері бұл бағытта шаруалармен жалғалу туралы келісім шарттарды бұзу, жерді мемлекетке қайтару сияқты шараларды қолға алды. Нәтижесінде 730 мың гектар жерді айналымға қосу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қалған 775 мың гектар жерді мақсаты пайдалану бойынша жазбаша ескертулер жіберілді. Ағымдағы жылы оларға бақылау жүргізіп тексеретін боламыз. Талапты орындамаса мемлекет меншігіне қайтару бойынша тиісті шараларды қол аламыз. Сөйтіп пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығы жерлерін мемлекетке қайтару бойынша жұмыстар жалғасатын болады. Және ол біздің ерекше бақылауымызда. Ауыл шаруашылығы саласына сандық технологияларды ендіру жұмыстары да облыста жүйелі түрде жүргізілуде. Қазірде егістік пен көпжылдық шөптер өсетін жерлер толық цифрландырылды, ал шабындық және жайылымдық жерлерді сандық жүйеге көшіру жұмыстары аяқталуға шақ қалды, дейді сала мамандары. На сегодняшний день оцифровано сенокоса 8. Бүгінде жайылымдық жерлерді цифрландыру жұмысын 2407 жер иесі жүргізді, яғни 4 миллион гектар жер сандық жүйеге көшірілді. Бұл жоспардың 89%. Ал шабындық жерлердің 148 мың гектары цифрланды. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасын табуда. Ауыл шаруашылық жерлерін цифрландыру арқылы шаруалар өсімдік шаруашылығы саласындағы түрлі субсидиялау бағдарламаларына қатысу мүмкіндігіне ие болады. Себебі өткен жылдың басынан субсидиялауға өтініш тек электронды форматта қабылданады. Ал бұл өз кезегінде жердің ақпараттық жүйеде тіркелуін талап етеді. Бибінұр Амырханқызы, Сабырбек Құлатай, Абай Төлеген, Көкше, ақпарат.